Google'dan aldın orau. Mozilla browserinde Yahoo izdeu jüyesi iske qosıldı. Samsung ekrandarı mayısqaq, smartfonda qalayşa arzandatuğa boladı. BlackBerry'nin burungu başısı simsiz kuattau kurulğusun öndürümen aynalısadı. Бәріңе сәлем. Пронет бағдарламасының кезекті шығарылымы жаңа технологиялар әлеміне тереңірек үңілуге мүмкіндік береді. Хабарда Mozilla мен Yahoo арасындағы уағдаластық туралы ақпардан бастаймыз. Yahoo, осылай деп аталатын іздеу жүйесі барын білесіз бе? Білсеңіз, соңғы рет қашан қолдандыңыз? Е, жүйе көбіне Солтүстік Америкада кең танымал. Соның өзінде Google-дың көрсеткішіне жету қиын әрине. Бірақ Yahoo өкілдері бұл бағытта жатпай тұрмай еңбеттеніп жатыр. Yahoo компаниясының басшысы Мелисса Майердің айтуынша, іздеу жүйесі Firefox браузерінің бетіне орналастырылады. Mozilla компаниясымен арадағы келісім алдағы 5 жылдығын дейді. Әзірге бұл әріптестіктің сомасы туралы ештең айтылмайды. Бұл жаңашылдық әсіресе ақыш тұрғындарына қол жетімді. Mozilla бетіндегі іздеу жүйесін басқа аймақтарда да қолдануға болады. Атап айтсақ, Ресейде Firefox браузер автоматты түрде Яндекс арқылы іздеуге кіріседі. Ал Қытайда Baidu сайт арқылы іздеу қаралған. Samsung QLED-ін экрандар өндірісін қолға алады. Оңтүстік Корея компания өкілдері мәлімдегендей, келер жылы дисплейдің аталған түрі жаппай өндіріске жіберіледі. Және атап өту керек, екі бүктелетін экран құрастырушылардың қателігі емес. Бұл ретте корейліктер смартфон құрастыру саласына өзгешелік енгізбекші болған. Samsung'ның топ менеджері Ли Чанг мәлімдегендей, 2015 жылы компания ай сайын 40 мың дана иілген экран шығаруды көздеп отыр. Вице-президенттің айтуынша, осындай көлемдегі өндіріске басқа компаниялар тіпті 2016 жылы да қол жеткізе алмайды. Ал Ли Чанг меңзеген бәсекелестері қуып жеткеннің өзінде Samsung смартфонның жаңа сериясын шығаруды қолға алады деді басшы. Бұл мобильді телефондар нарығына революция әкеледі. Әзірге жоба туралы мәлімет аз, бірақ корейліктер бұл ретте тәуекелге бел буып отыр. Себебі осыған дейін оң жағы иілген Galaxy Note Edge моделін тұтынушылар жақсы қабылдады. Экранның оң жақ бетіндегі жазықтықтан қабылданған SMS хабарламасын Twitter пен Facebook-тегі хат алмасуды көріп, ескерту орталығы қызметіне жүгінуге болады. Құрастырушылардың айтуынша, өндірісте пластик қолданылады. Сәйкесінше экранның астындағы шынының қажеттілігі жоқ. Есесіне смартфондар жеңілдей түседі және түрлі соққыларға төзгіш болып келеді. Майысқанның өзінде сындырып алудан қорықпайсыз. Бастысы, иілгіш экранды жаппай қолданудың арқасында смартфонның бағасын арзандатуға мүмкіндік туады. Бірақ бұл ойдың Samsung Galaxy Note Edge-ге еш қатысы жоқ. Ақылды телефонды алдын ала тапсырыс бойынша Қазақстанда 200 мың теңгеге сатып алуға болады. Көңіл аударарлық тағайындау. BlackBerry-дің бұрынғы бас директоры PowerMed компаниясының бас директоры және басқарма төрағасы қызметіне бірдей тағайындалды. Аталған фирма смартфондарды сымсыз қуаттау құрылғысын шығарумен айналысады. 2012 жылдың қаңтары мен 2013 жылдың соңына дейін BlackBerry-дің бас директоры болған Тонстен Хайтстың негізгі міндеті қателігін қайталамау. Және сымсыз қуаттау құрылғысын шығаратын QI құрастырушыларын артқа тастау. Әрине, келісімге қол қойған Торстен Хайнс жұмыс берушінің көңілінен шығатындығына сенеді. Атап өту керек, PowerMed бүгіннің өзінде қарқынды дамып келе жатқан компания. QI-мен жарысқа түскен олардың жолдары болғыш. Мәселен, Starbucks кофеханаларында танымал қуаттау құрылғысы орнатылған. Және жақында General Motors концернінің көліктері де PowerMed қуаттау құрылғысымен жабдықталғаны белгілі болды. Енді PowerMed-тің жоспары орындалмай жатқан жағдайда Хайнс BlackBerry компаниясынан кеткенде жұмыс орнын тастамайды дегенге сенгіміз келеді. Твиттердің миллиардтаған хабарламалары кез келген адамға қол жетімді. Мәселен, шағын блоктар қызметі құрылған уақыттан бергі, яғни 2006 жылдағы хабарламаларды іздеп табуға болады. Осыған дейін Твиттер сайтында белгілі бір хэштегі бар, немесе белгілі бір оқиғаға қатысты хабарламаларды ғана іздеу қызметі бар еді. Ал белгілі бір күнде жария болған мәтінді табуда Google мен Topsy секілді бөгде қосымшалар қолданылатын. Осыған дейін Твиттер сайтында белгілі бір хэштегі бар, немесе белгілі бір оқиғаға қатысты хабарламаларды іздеу ғана қызметі бар еді. Ал белгілі бір күнде жария болған мәтінді табуда Google мен Topsy секілді бөгде қосымшалар қолданылатын.
Осы күннен бастап кез келген твитті еш қиналмастан таба аласыз. Ол үшін іздеу қызметіне негізгі сөздер мен сөз тіркестерін, хэштег, тіл, аккаунт нақты орнымен жарияланған уақытта және сол кездегі көңіл күйіңізді негізгі іздеу кілті етіп белгілеуге болады. Әзірге соңғы 7 күнде жарияланған хабарламаны таба аласыз. Құрастырушылар мұрағаттағы мәтінді сақтау мерзімін ұзартуда еңбектеніп жатыр. Себебі Twitter бетінде апта сайын миллиардтаған ақпар жіберіледі. Қолданушылар тамақ ішкені, Усама бен Ладеннің денесін табуда жәрдемдескені мен Оскар сыйлығын табыстау рәсіміне қатысып отырғандығын бірінен соң бірін жариялай береді. Әзірге осы, сондай-ақ әрбір шығарылым 24KZ сайтына орналастырылатынын естеріңізге саламыз. Пронет бағдарламасын әлеуметтік желіде бірге тамашалап, онлайнда әрқашан бір болайық.